Сәлем, бұл Эко-күнделік Азаттықтың экология мәселелеріне арналған подкасты. Оның жүргізушісі мен Мақпал Мұқанқызы. Каспийдің ащы суын пайдалану Маңғыстауды қуаңшылық пен жұттан құтқара ала ма? Бүгін Эко-күнделікте осы туралы айтамыз. Маңғыстау климаты құрғақ, жауын-шашын өте аз түсетін. Өзен көлі жоқ Қазақстанның батысындағы облыс. Облыста 600 мыңнан астам халық тұрады. Бірнеше жыл бұрын мұнда қуаңшылық болып, малдар қырылды. Жұрт күн көріп отырған малдарынан айырылды. Жергілікті белсенділердің айтуынша, облыс әлі күнге дейін жемшөптің негізгі бөлігін өзге аймақтардан тасиды. Соның салдарынан облыста жемшөп өте қымбат, су мәселесі барған сайын өткірленіп барады. Ғалымдардың айтуынша, Орталық Азияда ғаламдық жылыну барған сайын айқын біліне бастаған. Сәйкесінше Маңғыстау облысында да климат барған сайын құрғақ бола береді дейді. Маңғыстауда су тапшы. Мұнда егістік егуге қолайсыз екендігі жиі айтылады. Бірақ кейбір белсенділер мен мамандар Каспийдің ащы суын пайдалану арқылы қуаңшылық және жұтпен күресуге болады деп санайды. Қалай дейсіз ғой? Олар Каспийге жақын маңдардан ұңғыма қазып, содан шыққан әлсіз минералданған судың көмегімен егін егіп, дақылдар өсіруге, мал суарып, тіпті ішсе де болады дейді. Маңғыстау облысының тұрғыны ардагер сушы Абдулла Мұрзаев осыдан бірнеше жыл бұрын Каспийдің сондай суына жүгері мен арпа өсіріп көрген. Нәтижесі сәтті шықты дейді. Оның сөзінше Каспийге жақын жерден ұңғыма қазылып, 1 гектар жерге жүгері, 1/2 гектар жерге арпа егілген. Бұған қоса 1/2 гектар жер қоршалып, табиғи шөптердің шығуына жағдай жасалған. Бұлардың барлығында тамшылатып суғару әдісі қолданылған. Маман Эко-күнделікке жіберген жазбаша жауабында осындай тәжірибенің нәтижесінде 1 гектар жерден 5 тонна жүгері алғанын, 1/2 гектардан 2 тонна арпа алғанын айтады. Мамандардың айтуынша, жеміс пен көкөністің басым бөлігін сырттан таситын Маңғыстау үшін жүгерінің өсуі сирек жағдай. Тәжірибеміз оң нәтижесін берді. Маңғыстау облысының сол кездегі жетекшілігін, аудан басшыларын шақырып, тәжірибеміз туралы айттық, көрсеттік. Мақсатымыз құдық суын пайдаланып, Маңғыстау облысының өз жерінде мал азығын дайындау. Бірақ біздің бұл бастамамызға облыс басшылығы, ауыл шаруашылық басшылығы, аудан әкімдіктері тарапынан қолдау болмады. Дейді Абдулла Мұрзаев Эко-күнделікке жолдаған жазбаша жауабында. Кей мамандар егер бірнеше жыл бұрынғы қуаңшылық кезінде облыстың осы артықшылығы пайдаланылған болса, талай малды аман алып қалуға болар ма еді деген пікір айтады. Маңғыстау өңірінің белсендісі Жәнібек Қожық бірнеше жыл бұрын Facebook-тағы парақшасында сол кезде өсірілген жүгері мен жусан арпаның видеосында салды. Видеодан бітік өскен жүгері алқабы мен ұзындығы тізеге дейін келетін жусанды көруге болады. Белсенді сол кезде жергілікті билікке хат жазып, осы тәжірибені тарату қажеттігін айтқан. Маңғыстауда басқа аймақтармен салыстырғанда табиғи шөптің өзі де жақсы шықпайды. Қыста қар, жазда жауын жаумаған жылдары Маңғыстауда шөп көктемей қалады. Қарапайым мал баққан халық қыстан кебек жемнің күшімен әрең шығады. Жемді Қостанай, Ақтөбе сияқты астықты облыстардан вагонмен алады. Жемнің бағасынан тасымалдау құны қымбат. Маңғыстаудың малы тек қыстың жылы болғанының арқасында ғана аман қалып жүр. Бірақ бұл жағдай үнемі қайталана бермейді. Сондықтан да біз бәріне дайын болуымыз керек. Ол үшін мал азығын құнарлы жем шөпті өзіміз дайындауымыз қажет. Оған Маңғыстау облысында толық мүмкіндік бар. Егер де бұл жұмысқа мемлекет тарапынан нақты көмек, қолдау болса, Маңғыстау облысы жем шөппен өз-өзін толық қамтамасыз ететін болады. Маңғыстауда малдың саны бірнеше есе өсіп, еттің нарықтағы бағасы арзандайды. Ауыл халқына жұмыс болады. Маңғыстауда мұнайға деген тәуелділік азаяды. Егін мен мал шаруашылығын ғылыми түрде дамытсақ, шетелге тамақ өнімдерін шығаратын боламыз. Елдің экономикасы көтеріледі деп жазды белсенді билікке хатында. Біз бұл тәжірибе жөнінде бұрынғы су шаруашылығы министрі Нариман Қыпшақбаевтан да сұрап көрген едік. Енді жаңағы Мұрзаевтың жасағаны бір жылда жасайды. Бір жылда осындай результат берді. Ол көп жылға жасаған жоқ. 10 жыл, 15 жыл суарса ол жермен не болады? Ана жер тұздалып кетпей ме деген қауіп болады. Қайта-қайта суара бергеннен кейін. А ол тұздалмасын, анау дрен тұздалып кететін нелер жасау керек. Жердің тұзын алып кететін былай ыңғайлы массивтер жасау керек. Осың бәрі ғылыми негізделу керек та. Айтпағымша, Каспийдің жағасынан 1-2 километр жер былай өтті дағы жаңа Мұрзаев құдық қазды. Сонда Каспийдің суы мысалы 15 грамм болса литріне. А
2-3 километр Каспийден былай қараққа қарай шығып, скважина қасса, ана Каспийдің суы ғой, жер астының суы. Мынау 3 километр жердегі жер дегенің как фильтр. Анау ащы су, мынау 3 километрде қараса Мырзаевтің су. Дұздылығы 2-3 есе азайған. 5 граммға дейін азайған құдықтар болды. Мына жерде 15-20 грамм болса, а мынаныкі 5-6 грамм болды. Ол дегенің жаңағы оның малдары Маңғыстаудың ішіп жүре береді. Әкелдік жаңа Ақтаудың жанында бір водопровод салды. Сонымен жаңағы Мырзаев әкелді. Жақсылап көрсетті, халық қырза болды. Үйінің кірін жууға, малын суаруға, тіпті үйінің қасындағы агородын суаруға деді. Соны әкімдер, ауданның әкімдері, ол тас талқан қып бұзды, ол водопровод қазір жұмыс істемейді. Мырзаев ол маман. Резервуарында, водонапорный башнасында, насосында, электричествосында бәрін жасап әдемек қойды. Ауылдың аты қалай еді? Тура Ақтаудың жанында бір ауыл. 5000-дей халқы бар. Соларға мен барып көрген. Айтайын дегенім, мүмкіншілігі қазіргі кезде Маңғыстаудың сол жағы Каспий жағалауы кімнің қолында ол жер? Кімнің қолында ол жер? Жағында Атырау облысы, мына жағы Түркменстан. Осы жағалау бәленбай 1000 километр. Сол жағалауды Каспийдің жағындай суыменен пайдаланып, жемшөп дайындау, мал. Енді жемшөпті дайындағының әр түрлі бар. Малды жайылатын бұрын кезде, совет үкіметінде, сонда агаражевый, арашаевый пастбище деген болды. Жағаны клетка-клеткаға бөліп, бір клеткенің ішінде мысалы бір ай жайатын малды, содан кейін оны екінші клеткаға көшіреді, мына клеткенің тағы суаратындағы, оның тағы шөбін өсіреді. Сондай культурный не жасаған совет үкіметі. Вот сондай тәртіпке келтіріп, соны ұйымдастыратын облыстың әкімі деген түсінбей отырған мысалы. Айтпағым не? Мүмкіншілігінің жаңағы мамандардың жасаған аз кішкенай тәжірибесі жақсылықты көрсетіп отыр. Бірақ ол ұзақ мерзімге қалай деген сұрақ туады. Ұзақ мерзімге қалай болады деген мәселе. Әңгіме жерде қайтадан өзінің дұзы бар, Каспийдің суының дұзы бар. Сәпсем дұз ғып, жердің бетін әппақ дұзға айналдырып жүрмеу керек деген қауіпті айтып отырмын ғой. Осыны жан жақтан ету керек. Егер оның дұзды әкету, мысалы біз мына Достық каналының астында 130 мың гектар жеріміз бар мысалы. Енді Шымкенттің жерінің бәрі дұзды жер, жаңа Маңғыстаудың жері. Оны су бар Сырдарияның. Мақта басқа дақылдарды егеміз, егістікті жинап алған кезде қарасақ жердің бетіне дейін дұз жер астынан көтеріледі. Жердің бетіндегі тұщы су, анау жердің астындағы дұзды топыраққа барған кезде қақ су тиді, дұз жердің бетіне көтеріле кетеді. Сонда астық жинап болған кезде жерді жуу керек біз, жылда жуамыз. Кәдімгі мына көйлекше мына жерді дайындаймыз, тектік суменен жабамыз. 1000 скважиндай скважин тұр, әр 200 гектарға бір скважин. Скважиннан мына суды шприцпен тартқан сияқты сорғанда насос мынау жердің бетіндегі дұзы мен барлығын мынау сорып алады. Сонымен 60 сантиметрге дейін жерді дұзын жуып келесі егістікке дайындаймыз. Ондай істеп отқан қазір кім жоқ Қазақстанда. Өйткені жер жаңағындай. Бір скважинға 200 гектар деп отырмын ғой. 200-ді мысалы 4-5 крестьянға бөліп берді. 40 гектардан 50 гектардан. В общем, санасыз жұмыс жүргізілді. Осының бәрін тәртіпке келтіру мысал ретінде. Сол сияқты Маңғыстаудың жерінде де дұз болғандықтан осындай әдістің түрлерін ойластыру керек. Жерден айырылмауымыз керек. Жерден құрып кетсе жер құрыса ол крупный скандал. Жергілікті белсенді Жәнібек Қожықтың айтуынша, Маңғыстау облысының шамамен 1100-ден астам шақырымы Каспиймен шектесіп жатыр. Сол Каспийден бір шақырым төңірегіндегі жерді қаза берсе, ыза су шыға береді дейді. Егер сол суды дұрыс пайдаланса, батыс өңірін жем шөппен қамтамасыз етуге болады дейді белсенді. Кішкентай емес, дәл жерге мал азығын дайындайтын болса, батыс Қазақстан облысын қамтамасыз етуге болады. 30-40 метр жерден шығады су. Оны жергілікті халық ыза су деп атайды. Ыза су. Бұл тұздылығы көп емес, бірақ жоқ дей емес. Егінге болады.
mal da şey береді. Ешқандай түшіппей, нетпейді. Бір қой қанша жейді, бір түйе қанша жейді калориясымен. Соның бәрін есептері бар ғой. Есептері бар болса, есептің бәрін қамтамасыз. Бірақ бір қиындығы, жерді суарғаннан кейін етіп кетеді жаңағы. Тұз болып кетеді. Сол скважинаға су штатын қондырған үкімет алып беретін болса, көмектесетін болса, онда біз ол ештеңе де болмайды. Ол тек қана жерден шыққан суды тікелей пайдаланып отыр ғой. А, ондай қондырғы қанша болады бағасы жалпы? Енді әр түрлі болады. 10 миллион деп естідім мен, иә, 10 миллион. Иә, ондай 10 миллион да болады. Одан төмен де бар. Республика бойынша өзені жоқ, көлі жоқ жалпы біздің облыс. Судың тереңдігі 1 км негізгі субсидия беріп отыр, 375 метрге беріп отыр. Онда бермей, онда қыстаған кездері болды. Біз айтып отырмыз, соған насос алып беретінге, күн энергия батареясынан су шығаратынға, су тұтатын қондырғылы үкімет көмектесу керек бізге. Бізге ал дейді, ал біз қалай аламыз оған, бала қоятын нәрсемен жоқ қой. Ал үкіметтің қанша ақшасы, экспо, ана инерті деймін, үрпәлілер темір жолда, есінен кетіп жатыр, миллиардтан. Бізге ойлатын болса, бізге қайтаратын нәрсе ғой. Бірінші, азық түліктің бағасы арзандай, шетелден алу тоқтатамыз. Екінші, жұмыссыздық мәселесін жояды. Үшінші, жаппай қалаға көшуді тоқтатады. Қалаға барғанда да қағанағы қарық, сағанағы сарқ болып отырған ел жоқ қой. Ардагер сушы Абдулла Мұрзаевтың айтуынша, Маңғыстау өңірі жауын-шашынға тәуелді аймақ. Жаңбыр болса шөп шығады, болмаса ол да жоқ. Ал қазір барған сайын қуаңшылық асқынып барады. Бұл тәуелділіктен технология мен тәжірибені пайдалана отырып құтылу керек деп санайды. Ежелден келе жатқан қазіргі кезде де қандастарымыздың күнкөріс көзі мал шаруашылығы. Мақтаулы мұнай қоры 50-60 жыл төңірегінде таусылады. Сонда қандастарымыз келешекте қалай күн көру керек? Біз мал шаруашылығын дамытуымыз қажет. Маңғыстаудың жер көлемі 16 мың гектарға жетеді. Қандастарымыз бұрын құдықтар қазып, тақырларда қардың, жаңбырдың суларын жинап, сол суларды мал суғаруға, ауыз суға пайдаланып келген. Соны қолға алу керек. Бұрын күнкөріс осылай болған. Біз барлық мүмкіншілігі болғанша, мынау Маңғыстаудың желін етірек, күнін, ащы суын, ащы жерін пайдалану керек. Жасы қарап отырып, енді малдар аштан қырылып жатыр. Қазірдің өзінде ол жер дегенің енді қалай десем, өте қиын жер. Сондықтан соған мобилизовать етіп, әкім бар, жақта үкімет бар Қазақстанның. Ана Маңғыстау болсын, ғылыми дәрежеде деп анау академия наук бар, оның институттары бар жаңағы. Соларға тапсырма беріп, жоба жасатып, ақша беріп, исследование жүргізу керек. Негізгі мемлекеттің міндеті сол өмір сүруіне, сол елге көмектесу керек. Ну, кейінгі жылдар ана мұнай көп табылды, сол мұнайдың ақшасыменен күн көріп отыр олар. Бірақ мұнай таусылады, халық қалады. Сондықтан ойлау керек осы мәселені. Осы мәселені талай көтеріп келе жатырмыз. Менің таңғалатыным мемлекеттік деңгейінде осыны ойламайтынына таң бар. Мұнай таусылады. Ана жердегі неше мың, 700 ба, 800 мың ба қазақ қалады. Олар немен айналысады? Қалай күн көреді деген бір сұрақты қою керек қой. Сосын мынау Алматыда институт бар бір. Ғылыми институт. Орысшасы институт. Менше Лугоби пастбище дейді. Ошым жайылым жайында, жем шөп жайындағы институт. Негізгі жұмысы Маңғыстау. Соның мамандарын менен кездесіп, шақырдым, келдім, кетті. Тіпті бар ғой, үкіметтің қаржысымен отыр, осы Алматыда. Бірақ конторда барғам жоқ. Осы институттың ғылыми негізінде сабақты жұмыс істеу керек қой, бюджеттен ақша алып отыр. Көп пайыз ба жағын білмеймін. Таң қалатыным солар. Ал енді біз не? Біз сушылармыз. Біз жағы су бар жерге суын құдық қазамыз, скважин қазамыз, су құбырын тұрғызамыз. Сонда мен айналысамыз. Былтыр қарашада Маңғыстау өңіріне сапарында президент Тоқаев облысты жемшөппен қамтамасыз ету туралы айтып, Маңғыстау облысында жемшөптің 75% өзге аймақтардан әкелінетінін айтқан. Тоқаев бірінші кезекте жемшөп бағасын арзандату мәселесіне назар аударған. Ол аймақтың артықшылықтары мен мүмкіндіктерін пайдалану керек деген. Ал белсенділер аймақ өзін жемшөппен қамтамасыз ете алады, қуаңшылықпен күресе алады, су тапшылығы мәселесін шеше алады,
аймақтың болашағы осы мүмкіндіктерде жатыр деп санайды. Израиль дейтін мемлекет қазір соғысып отыр ғой. Біздің ауданның территориясына жетпейді, кіп-кішкентай жер. Бірақ ауыл шар, ояқта су жоқ, түкте жоқ, жерде жаман. Тамшылатып суару арқылы ауыл шаруашылығынан 6 миллиард доллар пайда көреді. Ал біз әлемде 9-шы ауыл шаруашылық мемлекет деп аталады біз өндіріс мемлекетін. Біздікі 700 миллион доллар пайда көреді. Ауыл шаруашылығы бүткіл өнімі. Ал егер де оны біз ғылымды мүмкіндікті пайдалансақ, біз де әрине сондайға жете аламыз. Мысалы, біз борыштардың бәрін Өзбекстаннан, Ираннан, Әзербайжаннан алып отыр. Ал біздің аталарымыз соны бәрін өзіне өз етті. Не ексе соны шығады. Жер құнарлы. Не ексе соны шығады. Енді мына бидай шығады деп айта алмаймын, мына бәленбай гектар. Бірақ егер тамшылатып суару қолайсыз болса, бидай да шығады. Аталарымыз еккен, ештеңе сатып алмаған мен тұратын жерде. Жүгер еккен, қар еккен, бидай еккен, картоп, жуа, сәбіз өз алдына. Эко күнделіктің кезекті эпизоды осымен аяқталды. Подкаст екі аптада бір рет шығады. Оны Азаттық сайтынан, Apple, Google Podcast, Spotify-дан тыңдай аласыздар. Сау болыңыздар.